Korkut babamızdan kalgan Kobuz ökünüş ben arman Tıңdasan sır aytadı Mültüldüp mung aytadı Oğuz urpaqtarı tere Kobuz zamanının önü Bozüngen bozdağanı, jürekti kozğağanı. Demeңдер, мына балаң не біледі? Сырелі, тарихқа бай шежірелі. Қобызын Қорқыт бабам қолға алса, күй болып шанағынан төгіледі. Дүбірлі дүлділдердің ізі қалған, ұлықты ұл, қылықты қызы болған. Тарихы сан ғасырлық қойнауында осындай қасиетті қызылорда. Сонау Тянь-Шан тауларынан бастау алар, Сырдария өзенінің төменгі ағысының аймағы ежелден сырелі, жырелі деп бекер айтылмаған. Қорқыт заманынан бастау алатын дәстүрлі өнер, қазақылықтың қаймағы бұзылмаған өлкеде әлі күнге дейін өз жалғасын тауып келеді. Сыр сүлейлері аллеясының ашылуы да ән мен жырға бай өлкенің өткенге құрметі, болашақ ұрпаққа аманаты десек те болады. Қатпарлы тарихымыздағы жыраулық өнерді насихаттаушылардың рухына арналған аллея жасампаз ұрпақ үшін қашанда баға жетпес мұра болып қалары даусыз.